Надатамыз конференциясының пленарлық отырысы өтіп жатыр. Жылда жаңа оқу жылы басталар алдында өтетін жиында білім саласындағы жаңашылдықтар айтылып, саладағы басты мәселелер талқыланады. Бұл жөнінде шараның басығасында жүрген әріптесім Назерке Абдырахманқызы айтып берсін. Назерке, қайырлы күн. Педагогтар асыға күтетін бұл тамыз конференциясы несімен ерекшеленеді? Жалпы жаңашылдықтар туралы айтып өтсеңіз. Рахмет, я Жанар. Басқосу қазір ғана басталды. Жиынға қатысу үшін мыңға жуық педагог еліміздің түкпір-түкпірінен елордаға арнай келді. Олардың алдында еліміздің бас ұстазы Ерлан Сағадиев баяндама жасап, саладағы басты жаңашылдықтарды саралайтын болады. Сонымен басты жаңашылдықтар ол қандай? Бұған дейін конференция шеңберінде түрлі секциялық отырыстар өтті. Онда сала мамандары биылғы оқу жылындағы өзгерістерді талқылаған болады. Мәселен, биыл білім берудің жаңа бағдарламасына сәйкес орта мектептердің мұғалімдері аттестация тапсырған болатын. Ал қараша айынан бастап психологтар да тиісті сынақтан өтеді. Айтпақшы, биыл дефектолог мамандарды дайындауға мемлекеттік тапсырыс ұлғайтылып 400 грант бөлінді. Себебі елімізде дамуында кемшілігі бар балалармен жұмыс жасайтын осындай кадрлар жетіспейді. Сондай-ақ бұған дейін білім және ғылым министрі кейбір білім ошақтарында жаңа оқу жолында оқулықтармен қамтамасыз етіп үлгермей қалу қаупі барын айтқан болатын, бірақ іле шала жергілікті атқарушы атқамінерлер есеп беріп, жыл басына дейін бұл кемшілікті жоямыз деп уәдесін берді. Енді оқу жылының басталуына бірер күн қалды. Бұл мәселені сол кезде бағамдайтын боламыз. Жанар. Рахмет, Назерке. Ал жоғары оқу орындарына қатысты қандай да бір жаңашылдықтар бар ма? Рахмет, Жанар, өте орынды сұрақ. Өздеріңіз білесіздер, жуырда ғана елбасы жоғарғы оқу орындарының академиялық автономдылығы жөніндегі заңға қол қойған болатын. Құжатқа сәйкес енді институттар мен университеттер оқу бағасын өздері белгілеп, оқудың бағдарламасын түзетін болады. Демек, енді мамандарды дайындаудағы жауапкершілік жоғарғы оқу орындарына жүктеледі. Бұл жөнінде толығырақ Қазақ әл-фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтановтан сұрап білсек, Ғалымқайыр Мұтанұлы, бұл автономдық басқару бұған дейін де қаншама уақыт айтылып, жуырда міне енгізіліп отыр. Бұл сіздер үшін қаншалықты тиімді? Елбасының осы шілде айында бірнеше заңдарды қамтыған үлкен бір заң шықты. Ол жалпы негізінен осы біздің жоғары оқу орындарының әрі қарай дамуына өте үлкен ықпал жасайтын заң деп айта аламыз. Өйткені осы уақытқа дейін мына мемлекеттік кәсіпорын ретінде қызмет атқарып келетін болса, қазір бұл автономиялық дербестік үлкен мүмкіндіктер тудырады. Әсіресе мына нарық заманында, және сіз айтқандай тек қана оқу бағдарламасы ғана емес, тек қана мына өздерінің қабылдау мүмкіндіктерін кеңейту емес, сонымен қатар ең озық әлемдегі университеттің тәжірибесі негізінде өзінің жаңа бағытта үлгісін қалыптастырады. Ол не деген сөз? Мына дамып жатқан елдердегі университеттер сияқты біздің де университеттер елдің дамуына, экономикасына, әлеуетіне, жалпы елдің әрі қарай сатылы деңгейде көтерілуіне ықпал жасайтын субъектке айналдыру керек. Айналып келген кезде осы жоғары оқу орындары білімге негізделген инновациялық экономиканың драйверлері бола білу керек. Сол себепті осындай мүмкіншіліктер қазір туды. Сол мүмкіншіліктерді қазір дұрыстап қадағалап, зерделеп, оны қазір университеттер өз пайдасына жаратып, жаңа үлгіде, жаңа бағытта жақсы бір университеттер қалыптастыруымыз керек. Рахмет, автономдық басқару жүйесі жаңадан енгізілген, яғни университеттер бұған сәйкес оқу бағасын өздері белгілейді. Бұл оқу бағасын шамадан тыс асып кетуіне кедергі келтірмей ме, әлде бір шектік баға болады? Жалпы айтқан кезде біз енді барлығымыз нарықты заманда. Сұранысқа талап, әр қарай әр университет өз бағасын анықтауға мүмкіндігі туып отыр. Әрине, бұл айналып келген кезде мына өзім беріп жатқан білімнің сапасына байланысты. Егер білімі өте жоғары деңгейде сапалы, әлемдегі озық елдердегі деңгейде қатарда болса, неге сондай деңгейде жұмыс жасамауға болмайды? Ал егер деңгей төмен болып,
егер беріп жатқан білім сапасы болса, ол әрине арзан болады. Сосы нарықтың негіз заңы, ол халық оны біліп отырып, қай жерде сапалы білім алам десе, сол сапалы білім беретін жақсы оқу орындарына олар баруға тиіс. Сол жағдайда тек қана жаңа мен айтқандай, ана оқуға алатын баға ғана емес, жалпы университеттің жан жақты дамуы үшін барлық мүмкіндіктер туып отыр. Рахмет шынды жауабыңызға, сіздеріңізге сәттілік. Құрметті көрермендер, таңғы конференциясы міне болып жатыр. Онда көтерілген мәселелерден бізде құлақтар болғымыз келеді, сондықтан алдағы жаңалықтар топтамасында толыққанды мағлұмат береміз. Ақпарат күтіңіздер, сөз кезегі Жанар өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Назерке Абдрахманқызы болатын.